Кеше қаламызда орналасқан емхананың әйелдер кеңес алу бөлімінде үгіт-насихат өтті. Шараның барысында әйелдер кеңес алу бөлімінің меңгерушісі Бердікулова Динара Махамбетқызы алғы сөз сөйледі. Түркістан қаласының болашақ аналарына және туу жасындағы әйелдер қауымына жалпы түсінік беру үшін бүгін біз үгіт-насихат ұйымдастырып жатырмыз. Біздің мақсатымыз жатыр мойын қатерлі ісігін алдын алу мақсатында профилактикалық тексерулерден өту жыл сайынғы жас ерекшеліктеріне байланысты және жүкті әйелдердің ерте есепке тұру мақсаты және ультрадыбыстық аппарат арқылы ананың жатырындағы баланың ақауын анықтау дер кезінде және оларды медициналық көрсеткіштеріне байланысты көрсеткіштер болса, яғни оларды үзу және жанұяны жоспарлау мақсатында біздің әйелдер кеңес алу бөлімінің білікті дәрігерлері, мамандары бүгін толықтай мағлұмат беріп кетеді. Түркістан қаласының барлық болашақ аналарына және әйелдерге арналған кеңес берілген бұл жиналыста емхананың білікті мамандары қатысты. Олар әйелдер қауымына жанашырлық танытып, бар ақыл кеңестерін жеткізді. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің дөңгелек стол басында жиналып отырған себебіміз дүние жүзінде жүріп жатқан қауіпсіз ана болу бағдарламасын жүкті босанғаннан кейінгі әйелдерге сапалы медициналық көмек көрсету мақсаты. Біріншіден біздің әйелдеріміз жүкті болған жағдайда ерте дәрігер қабылдауына келіп, аймақтық акушеркаға диспансерлік учетқа тұруы қажет. Оның қажеттілігінің бірінші себебі әйел келген кезде барлық анализдерді тапсырады. Анализдерді тапсырғанда әйелдің ағзасында басқа да ауытқулықтар болған жағдайда дер кезінде жүкті әйелге керекті мамандарға кеңеске жіберіліп, олардың сауықтыру мақсатында, алдын алу мақсатында және де бізде жүктілік барысында әйелдер кеңес бөлімінде биохимиялық скрининг зерттеулері жүргізіледі. Оның біріншісі, ерте келген жағдайда бірінші генетикалық зерттеу 10-14 апта аралығында жүргізіледі. Бірінші айта кететін мәселе, 10-14 апта аралығындағы ультрадыбыстық тексерудің өте маңыздылығы, дауна ауруы анықталады. Және оған қосымша бізге көмек беретін биохимиялық генетикалық тексеру. Сол аралықта анықталған ақауларды әрине үзу керек. Бұл енді әйелдің өзімен әрине отбасымен білікті мамандармен қосып шешілетін нәрсе. Және айта кететін 20-24 апта аралығындағы ультрадыбыстық зерттеудің маңыздығы, ол жүрек ақаулары, сүйек ақаулары анықталады. Және келесі анықтау скрининг ол 30-34 апта аралығында. 30-34 апта аралығында мидың дамуы, сүйек құрылысының дамуы анықталады. Қазіргі таңда көп сұрақ беріліп жатыр. Су егіз, или баланың басында су анықталады деп. Оның барлығы жүктіліктің кезінде анықталып, ем беріліп көріледі. Емге көрінбеген жағдайда ғана үзілуге кеңес беріледі. Егер ондай мәселеде сұрақтар болса, жауап беруге дайынбыз. Мен сіздерге VIH инфекциясы туралы қысқаша мағлұмат бермекшімін. Қазіргі таңда Қазақстанда VIH инфекциясымен ауырғандардың саны күннен күнге көбейіп бара жатыр. Бұл VIH инфекциясы қай кезде жұғады адамнан адамға? Бұл бірінші жыныстық қатынас кезінде, екінші қан арқылы және ішкі істер арқылы жұғады, үшінші анадан балаға жұғуы мүмкін вертикалды жолмен. Енді бізде анадан балаға VIH инфекцияны жұқтырмаудың алдын алу мақсатында не қолданамыз? Бірінші, жүкті әйелдер кеңес алу бөліміне есепке келген кезде екі рет тесттен өткізіледі. Бірінші, бұл бірінші келген кезде жүктілік барысында есепке тұрған кезде, яғни тағыда ол жүктілікті үзудің алдын VIH инфекциясына тест тапсырылады. Екінші, бұл жүктіліктің 28-30 аптасына тапсырылады. Егерде әйелде VIH инфекциясы анықталған жағдайда әйелге антиретровирусты препараттар тегін беріледі, яғни ол дәрігер
жағынан ол қадаланады. Егер де жүкті әйел, бич инфекциясымен жүктірген жүкті әйел, осы антиретровирусты препараттарды 9 айға дейін, туғанға дейін ішетін болса, яғни үзбей ішетін болса, босалар алдында тағы да бір зерттеуді өткізіліп, егер де әйелдің қанында осы вирустың мөлшері 1000 копиядан жоғары болатын болса, әйел жүктілікті операция жолымен босанатын болса, босан болғаннан кейін әйел емізуді тоқтатып, қосымша тамақпен тамақтанатын болса, бұл баладан анаға өту проценті өте төмендейді. Ламаз мектебі бар. Ламаз мектебінде арнайы психолог мамамыз бар. Ламаз мектебі дүйсенбі күннен бастап, жұма күнге дейін жұмыс істейді. Жүкті әйелдер жүктілік барысында есепке тұрғаннан кейін осы ламаз мектебіне қатысу арқылы жүктілікте қалай жүру, қалай тамақтану рационын, жүктілік кездесетін қауіпті белгілермен танысады. Және жүктіліктің босанар уақытында серіктес босануды қалай үйрену керек екенін, босану барысын және босанғаннан кейін ана сүтімен қоректендірудің 10 қадамы деген бағдарламамыз бар, сонымен танысады. Және бұл ламаз мектебінде отбасын жоспарлау сабақтары өтеді. Ол сабақтан жүкті әйелдер жүктілігінің интервалын қалай сақтау керек, қандай контрацепциялық әдістермен сақтанатынын түсіне алады. Елбасымыз айтқандай, дені сау анадан сау бала туылады. Біздің мақсатымыз қажетсіз жүктілікті болдырмау, қалаулы дені сау баланы өмірге алып келу, жүктілік аралығына реттеу, өзгерістер 2-2 жарым жылдан кем болмау керек. Отбасын жоспарлау кабинетінде контрацепцияның жүктіліктен сақтану түрлері барлық осы жерде үйретіледі. Жатыр мойын қатерлі ісігінің алдын алу мақсатында елбасымыздың бағдарламасы бойынша біздің елде әйелдер 30 жастан 60 жас аралығында әр жылы жатыр мойнынан жағынды алынып тексеріледі. Олардың бірінші мақсаты жатыр мойын ісігін болдырмау және жатыр мойын ісігін ерте сатыларында анықтап, оларға дер кезінде көмек көрсету. Басқа елдерде істелінбеген бұл бағдарламаны біздің елбасымыз біздің туу жасындағы әйелдерді және де әйелдер жасын жоғарылату мақсатында қолданылған. Басқа елдерде бұл тексеру ақылы түрде өтіледі. Біздің елбасымыздың бағдарламасы бойынша біздің елде бұл тегін өтіледі және де бұл үлкен көмек біздің елдегі әйелдер туу жасындағы әйелдердің денсаулығы сау болып, дүниеге сау бала алып келу мақсатында. Ауруханаға жоспарлы жатқызу дегеніміз дәрігердің шұғыл араласуын қажет етпейтін, жағдайда өміріне қауіпті емес, күйдегі созылмалы ауруларды науқастарды стационарға емделу үшін жолдау. Бұл жолдау бірнеше этаптан өтеді. Бірінші науқас келіп, регистрация тіркеу бөліміне тіркеледі, одан кейін аймақтық дәрігеріне есепке тұрады. Қажетті анализдер тапсырады, сол анализдердің нәтижесімен дәрігерлердің бірлескен комитетінің шешімімен қай күні қашан және қай аурухана жатқызылатын шешіледі. Содан кейін бюро госпитализация деген бар, соған тіркеледі. Выпискасын көшірмесі жазылып, сол выпискасын көшірмесі жазылып тіркеуге тіркелгеннен кейін бірнеше күннен кейін орын босаған жағдайда жауап келеді, сол жауап бойынша сол күні барып жату керек науқас. Егер де сол күні науқас белгілі бір жағдайлармен жата алмай қалатын болса, оны алдын ала аймақтық дәрігеріне ескерту қажет. Жүкті әйелдер бөлімінде 16 учаскеде 16 аймақтық дәрігер кезекпен жұмыс істейді. Таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 8-ге дейін. Біріншісімен таңғы 8-ден түскі 2-ге дейін, кейінгісімен 2-ден кешкі 8-ге дейін. Және әйелдер кеңес алу бөлімінің тіркеу бөлімінде арнайы қызметкер отырады, аймақтық дәрігерлерге талон арқылы кіреді. Талонды сіз телефон арқылы, регистратор тіркеу бөліміне телефон арқылы хабарласып, керекті дәрігеріңізге жазылуға болады. Сол уақытта келіп, талоныңызды алып, аймақтық дәрігерге
кіріп, кеңесіңізді алып кете бересіз. Ол, бұның мақсаты, әйелдер топталып, кезекте ұзақ тұрмауы үшін осындай жағдай жасалған. Және де кез келген кезде сіз телефон арқылы тіркеу бөліміне және де аймақтық дәрігерлерге хабарласа аласыз. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде демекші, әр әйел өз денсаулығы үшін тек біздің елімізде тегін өтілетін сараптамаға баруға міндетті. Гансуза Баймұхамбетқызы, Бақытжан Файзулла, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Аталмыш көрмеге Кентау қаласының әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев бастаған зиялы қауымдар қатысып, оқушылардың тәжірибелерімен танысты. Бұл көрмеде білімге жастардың түрлі тақырыптағы туындылар қойылды. Атап өтсек, физика, химия саласы, күнделікті тіршілікке қажет тұрмыстар, денсаулық саласы тағысындағы шығармашылықтар көпшіліктің назарына ұсынылды. Негізгі мақсат оқушылардың теориялық сабақтардан алған білімін практикада көрсету. Жиынға шаһардағы мектеп басшылары мен ұстаздары және 9-11 сынып оқушылары қатысып, көрмені тамашалады. Осы биылғы айтулы даталардан қазақ хандығының 550 жылдық құрылғанына байланысты және жеңістің 70 жылдығына арнап жасалып жатыр. Осы жерден қазір осы Кентау қаласындағы бүкіл 5-ші класс пен 10-ші класс сыныптарының арасындағы оқушылардың барлығы келіп, осы көрмені тамашалауда. Жалпы бұл жерде оқушылар теориялық білімдерін практика жүзінде көру арқылы білімге, ғылымға деген қызығушыларын арттырып алып отыр. Келген қонақтар есігін айқара ашқан қара үйге де бас сұғып, қазақ хандығының тарихына да шолу жасады. Онда алғашқы қазақ хандығын құрған Керей хан мен соңғы Қасым ханға дейінгі тарихи танымдар қойылған. Сонымен қатар қазақ халқының қонақжайлығы да көрсетті. Ақ дастархан жайылып, түрлі ұлттық тағамдар қойылды. Қанның бейнесін сомдаған жастар егемендікті ата-бабаларымыз аманат еткен қасиетті тәуелсіздігімізді ұрпақ мәңгі қастерлей білу қажет деген ойлармен де бөлісті. Қазақ хандығы осыдан 550 жыл бұрын құрылған болатын. Ол құрылғанда ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен құрылған болатын. Бабаларымыз осы жерді қазақ ханы қалғанша қорғады. Және де біз осы жерді қорғау біздің азаматтық борышымыз. Атадан балаға қалған мұра секілді, бұнда біз өзіміз кейінгі ұрпаққа қалдыру керекпіз. Және де ол кейінгі ұрпақ сақтай алатындай етіп оларға тәрбие берсек, өзімізге жақсы және де мәңгілік ел бола аламыз. 1992 жылдан бері қаншама жастарды дарынды етіп, ел қатарына қосқан оқу ордасының жеткен жетістіктері орасан. Оған бүгінгі шарадағы әрбір баланың жасаған еңбегі дәлел. Тіпті дарынды оқушылардың ішінде Экспо 2017 жылғы көрмеге арналған билер ордасы деп аталатын туындылары зиялы қауымдарға қызығушылық танытты. Мұндағы басты мақсат бұлақ көрсең көзін аш деген қанатты сөзді еліміздің болашағы жастарымыздың бойынан іздеу. Олардың жетістігін халыққа кеңінен таныстыр болып табылады, дейді ұстаздар қауымы. Жанна Әлімбаева, Ержан Бибітап, Тұран, Түркістан.